Кокшинау жұмыстарына жасыл ел қатарының 60-қа жуық сарбазы қатысты. Әсетіле қабыл еріктілер қатарына 17 жасында келген. Жасөспірім өңір халқын Кокшинау маспырын оны тастамауға шақырады. Бірге мұсы жинауға волонтерлық күнге шақырды. Мен өзім бұрынғы жылдан бері жұмыс істедім жасыл елде. Волонтерлық субботниктерден нетро ойлаймын десеңіз. Мен осыны не істеймін, қолдаймын, өте жақсы қолдаймын. Себебі біз өзіміздің жерімізді, елімізді тазартамыз. Жалпы айтсақ, қоқыс жинамағаннан таза болмайды, қоқыс лақтырмағаннан біздің еліміз таза болады. Нөмірі 2-ші балалар жасөспірімдер спорт мектебінің ұжымы мен тәрбиеленушілері де акцияға өз үлестерін қосты. Мектеп директоры бұл балаларымызға табиғатты аялауды үйретуге керемет мүмкіндік дейді. Алмасан қарасы мекемелер бүгін Таза Қазақстан акциясына қосылып, өте біздің жайық жағалауын тазартып жатырмыз. Мусор қалдықтарынан өзіміздің еліміз болғасын таза болған қалаймыз. Енді мына өтініш халықтарға мусор тастамауды өтінеміз әрине. Енді өзіміздің болашағымыз, мына пластиковый шөлмектер бір 50 жылдай шірмейді дейді, 50 жылға дейін. Акция 7 ауданда өтеді, дейді ұйымдастырушылар. Алдағы күндері Жылой ауданда жалғасын таппақ. Облыс бойынша 1000 шақты ерікті өңірді қоқыстан тазартуға атсалысып жүр. Лаура Кесметова, Жарылғасы Жалғасов, жаңалық қызметі.